Сосын құрметті жамағат, біз намазда тұрғанда, намазға қатысты мен кішкене көп қозғаймын, себебі намаз негізгі құлшылықта. Қалғандар одан кейін тұрады. Сынақта бірінші намаз сұралады, намаздан өтсеңіз ары қарай жеңіл болады дейді сұрақ. Сол намазда тұрып Алланы пәктейміз екі жерде. Біреу рукуға, біреу қай жер сәждеде. Сөйтіп пәктегенде қандай сөзбен пәктейміз? Субхана раббияль аъля, субхана раббияль азим. Мағынасы мынау. Ұлық болған Раббымды мен, Раббымды пәктеп тұрмын деген сөз. Ұлық болған Раббымды. Демек сіз қазірден бастап түсінбесеңіз, менің Раббым ұлық, менің Раббым азым деген түсінбесеңіз, сіз пәктей алмайсыз дұрыс. Сіз жаттап алып айта бересіз жағаны. Үш рет айту керек. Субхана раббиль азым деп шүрет айту керек. Субхана раббиль аляны сәжде жатқан шүрет айту керек деп санмен ғана шектелесіз. Мән мағынасына бармайсыз. Ал мән мағынасы осындай: Раббымды менің жаратқан жаратушымды азым деген сипатпен сипатталған Раббымды пәктеп тұрмын деген сөз. Сонда ойлаңызшы, сіз сәждеде жатып сондай сөз ұғыммен сезініп тұрып айтсаңыз, намаз қандай болады? Ләззат. Ұлық Раббымды мен пәктеп тұрмын. Неден? Барлық кемшілік атауынан. Неден? Ол ұлық. Раббым не деп айтты маған? Я құлым, менен сұра деп айтты. Раббым маған не деп уәде берді? Тура жолмен жүр, жаннатты нәсіп етемін деді. Міне сол Раббымды мен пәктеп тұрмын. Раббымның сөзі ешқашан не істемейді, өзгермейді. Сол Раббымды пәктеп тұрмын. Раббымды қалай пәктеп тұрмын? Мен кемшілік қылдым, сол жағынан пәктеп тұрмын. Мағынасы сондай да. Демек, оны қашан түсінесіз? Я Раббым деп. Сіз бүйтіп жүрсеңіз, менің ұлық Раббым бар деп сезініп жүрсеңіз, сонда сіз пәктей аласыз. Ал сіз сезінбесеңіз, менің Раббым бар, жаратушым бар, мені құр қалдырмайды деген сезім болмаса, сіз намазда пәктей алмайсыз. Тілмен айтылатын құр сөз болып қалады. Сонда сезіну керексіз, мен Алланың қамқорлығында жүрмін, Алланың патшалығында жүрмін. Білесіздер ғой, енді ол ғалымдардың айтқан сөзі. Меннен басқаға иман етіп, меннен басқаға сеніп, меннен басқадан сұрайтын болса, Алланың сөзі, ғалымдардың қорытқан, онда меннен басқа Раббына Құдай тауып алсын деген. Ойланып көріңіздерші, қайдан табасыз, қайда барасыз жерден басқа? Бұл жер кімнің меншігі, кімнің билігі? Алланың билігі. Кімнің қалауындасыз? Алланың қалауындасыз. Демек, намазда тұрғанда мен Раббымды, қалауына шыға алмайтын, қалауы істен болған Раббымды пәктеп тұрмын деген сезім болу керек сізде. Түсініп тұрсам, бұл әлемде кімнің ғана қалауы жүреді? Алланың қалауы. Намазда тұрған кезде сіз соны түсіну керексіз. Құлсыз. Мен пәктеп тұрмын, мен сені Раббым. Онсыз ештеңе істей алмайсыз. Оның қалауынсыз сіздің қалауыңыз жүрмейді. Отырғаныңыз Алланың қалауы. Міне соны сезіну керек. Мен жүрмін. Неде жүрмін? Оның қалауында. Қашан қалайды Алла, сол күні кетесіз. Қашан қалайды Алла Тағала, сол күні болады сіздің арманыңыз. Оғынға дейін болмайды. Міне соны не дейді? Алланың бақылауында жүру дейді. Сезіну де. Біз оған жетпегенше намазымыз құр бос болып кетеді. Оған жетпегенше мен айтып атқан мына нығмет бар ғой жаңағы басымызда. Оны ешкім сезінбейді. Ол болу керек сияқты, беру керек сияқты, сондай деңгейді қабылдаймыз. Маған бер, мен алу керекпін. Ал мына сезімге жеткен пенде Алланың қалауында жүрмін, билігінде жүрмін. Мен ол көріп тұр, мені сезіп тұр. Менің ішімдегі құбылысты біліп тұр. Деп жүрсеңіз, онда басқаша болады өміріңіз. Ләззатқа бөленесіз.